Достар, Баба Ағай каналына тіркеліп, лайк басып, видеомен бөлісіп отырыңыз. Сәлем, достар! Сен білесің бе, серпімділік күші күнделікті өмірде қайда кездеседі? Дене өз пішінін өзгерткен кезде денеде белгілі бір күш пайда болады. Сол күш әсерінен ол өзінің пішінін және бастапқы күйіне қайта келуге тырысады. Бұл күшті серпімділік күші деп атаймыз. Мысалы губка. Қолымызға қысып босатқаннан кейін губка бастапқы қалпына келеді. Дәл солай, қалам пружинасы және резинка допта серпімділік күшіне бағынады. Спортта суға секіру су спортының бір түрі. Спортшылар суға трамплинмен секіреді. Сырықпен секіру жеңіл атлетика спортының бір түрі. Спортшы сырықтың көмегімен биіктікке секіру керек. Спортшы трамплинмен сырықтан секірген кезде серпімділік күші пайда болады. Тұрмыста барлық киімдерді ілген кезде жіпте серпімділік күші пайда болады. Киім кепкен кезде жіп қайта бастапқы қалпына келеді. Достар, сіздерге ойын сауық саябағына бару ұнай ма? Сіздерге қандай аттракциондар ұнайды? Серпімділік күші аттракциондарға қалай пайдаланылады? Түсіндіріп көріңіздерші. Дұрыс айтасыз. Аттракционда серпімділік күшіне бағынады. Серпімділік күшінің әсерін бізді қоршаған ортадан бақылауға болады. Мысалы, ағаштардың бұтақтары серпімді болып келеді. Олар күзде піскен жемісін не қыста жауған қарды көтере алады. Алайда шамадан тыс ауыр күш түссе, бұтақ сынып кетуі мүмкін. Серпімділік күші велосипед тепкен кезде жолдағы кедір-бүдірдің соққыларын жеңілдетеді. Үрленетін батуттардың пішінін сақтауға көмектеседі. Адам мен жануардың аяқ қол сүйектері. Астық тұқымдастардың сабағы түтік тәрізді болады. Олардың жеңіл әрі берік болуы сондықтан. Есте сақта, серпімділік күші өміріміздің барлық салаларында, табиғатта, тұрмыста және техникада қолданылады. Назарларыңызға рахмет, сау болыңдар, достар!